Жыл сайын бюджет қаражаты есебінен 2,5 миллионнан астам адам екпе алады. Бұл ел халқының 15%. Қазір осы 2 айда респираторлық вирустық инфекцияға шалдыққандардың саны 20%-ға өсіп отыр. Олардың дені балалар. Осы бұл тұрғыда дәрігерлер аурудан қорғанудың тиімді тәсілі екпе дейді. Биыл денсаулық сақтау министрлігі ресейлік гриппол вакцинасының 2 миллион 400 мың дозасын сатып алды. Оны тұрғындардың кез келген медициналық нысаннан салдыруға мүмкіндігі бар. Екпе диспансерлік есепте тұрған балалар, жүкті әйелдер, 65 жастан асқандар мен созылмалы дертке шалдыққан азаматтарға тегін салынады. Басқа адамдарға ақылы, барлық медицина мекемелерінде ақылы түрде вакцина алуға болады. 7 түрлі вакцина бар. Осындай жақсы, қауіпсіз вакциналарды тұмаудың алдын алу үшін алуға мүмкіншілік бар. Вакцина құн енді шамамен 3,5-6,5 теңге болады. Вакцина өте тиімді құрал және қауіпсіз.